Это не один гектар, не два гектара. Шахардың іргесіндегі сайрам тұрғын алабының шарауы қожалықтары еккен құлпынай жүгері картобын суғаруға ағын су таппай сала мамандарының табалдырығын тоздырып жүрміз деп ашынады. Суармалы суға жармаған диқандар шағымдарын кәсіпкерлік палатасының жанындағы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес мүшелеріне жеткізді. Malda torga yoksap sudan şarıldayımızda jüremiz şarıldayda jüremiz üyünde kişkinde pomidorumuz su arbatkan bozun yere ya. Bular bizde ne batır bular? Kayırga bar batır bizde. Her şeyle jırıldatkan şarıldatkan. Bular dağın bizde suğa karabatkan adam. Jazdı günü doğurgu oturamız. E, küzdü günü berik. Sender bizde kıynabasınlar. Kazı akşı bermenize onda su bermenize. İlaç yok, akşamını veresin, aşık etti, suda yok. Мәселенің аққарасын анықтау мақсатында Шымкент қаласының жайлы қалалық ортаны дамыту басқармасының өкіліне сөз берілді. Басқарма басшысы орынбасарының мәлімдеуінше, егістік жерлерді суару мақсатында көк суару каналына күрделі жөндеу жұмыстары былтыр тамызда басталған. Алайда қазір сәуір аяқталып келеді, дегенмен нысан пайдалануға әлі тапсырылмаған. Вегетационный период бізде апрель айдың башларынан әрдайым башланып келген. А бірақ шу бәйтке қадар әлі каналларымыз біткен жоқ. Су болған тағдырда біз суымызды аламай отырмыз. Бұл қашанға шейін давам етеді? Бұл ахуалда бару еретен болса, диқанларымыз соншама бала-шағасынан арттырып, жинап, жерге қарыш қылып отыр, бұны барлығын айырып қалайын деп отырды. Шаруа басқармадағылардың уәдесіне сеніп, ерте көктемнен тер төгіп еңбектендік. Енді ағын су болмаса, еңбегіміз зая кетіп шығынға батамыз деп шырылдайды. Біз өзіміз абыш-беш дейміз. Ешкім Өзбекстаннан әкелмейді. Егер су беріп, бізге жағдайымыз жасаса, бес Шымкентті абыш-беш дей аламыз. Мен бұл вопросты 5 жыл, 6 жыл, 10 жыл болды айтып жүрмін. Даже премьер-министрдің приемына да өзім кіргенмін. Ешкім көмектеспейді. Шымкент аумағында 20 мың гектар жер жеке және заңды тұлғалардың пайдалануында. Егістікке қажетті ағын су үшін олар төлем жасайды. Сала мамандары келесі айдан суды береміз деп кезекті уәдесін берді. Күрделі жөндеу жұмыстары бітсін, бітпесін, біз күні кешеде каналдың басында болды біздің қызметкерлер. Аводной пульт қасынан ағызатынды. Жұмысты біз капремонт қазір тоқтатып қойып су берсек, кейін қайтадан ауа райы қолайсыз болса қайтадан ол созылып кете береді. Сол үшін қасынан басқа русло аводной пульт жасап, кезең-кезеңмен сомен суды жібере береміз, су тоқтатпаймыз 1 майдан бастап. Ал жұмысы тоже тоқтамау керек деп сондай шешімге келіп отырмыз. Шаруалар әрбір басқармада өз ісінің маманы отырса, осындай жүйесіздік орын алмас дейді. Екі тарапты мұқият тыңдаған кеңес мүшелері қалалық мәслихат депутаттарымен бірге мәселенің анық-қанығына жету үшін комиссия құрып, тексеру жүргізуді ұйғарды. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.